Сәлем достар, бүгін шақыруды бастаймыз, оны CapCut приложениесі арқылы жасаймыз. Тегін сабақ, аяғына дейін көріп, үйреніп алыңыздар. Өте оңай жасалу жолы. Мінекейіңіздер, менде осындай өзім жасаған дайын шаблон бар. Бұл шаблонды Canva приложениесі арқылы жасадым, ал жазуын CapCut арқылы жазамын, ішін толтырамын. Кәнекей бастайық. Так, бүйтіп неміз ашылғанда, мінекей конвертіміз ашылғанда астына жазамыз. Рахымжан Аида деп жазамыз. Bismillah деп бастайық. Жаздық. Жазуын стильға кіріп, енді цвет таңдасақ болады. И шрифт таңдаймыз. Шрифті дегенді басамыз үстін. Содан кейін брендовый шрифті деп тұр ғой, соны шетке қарай тартасыздар бүйтіп. Сол жерде добавить шрифті деп шықты. Көрдіңіздер ме? Соған кіресіздер. Осы жерде өзіңіз енгізген қазақша шрифттер тұрады. Мынандай шрифт, неше түрлі әдемі шрифттер тұрады, өзіңіз енгізген. Бұл шрифттер менің телеграм каналымда бар, неше түрлі. Мінекейіңіз. Негізі мына шрифт әдемі жазылады. Курсивный болып. И мына шрифт әдемі жазылады. Осы шрифтпен жазайын. Рахымжан Аида. Ал цветіне келетін болсақ, екі жасын атын жаздық. Шрифттің цветін өзгертуіміз керек. Өйткені мынау шақыруда қандай цвет бар, соған сәйкестендіріп қоясыздар. Ол үшін астына цветті таңдасаңыз болады. Не болмаса, мына жерде пипетканы басып, мына жерден керекті цветке апарасыз, өзіңізге ұнайтын. Мінекейіңіз, мынандай керекті цветті шығарасыз өзіңіз пипеткамен. Шақырудың өзінен бүйтіп. Осылай шығарсаңыз болады. Бұл Рахымжан Аида деген жазуды, мысалға, сіздер эффектіға кіріп, мынандай жазумен жазсаңыздар болады. Мінекейіңіз, міне. Неше түрлі эффект бар астында, қараңыздар. Мен мынандай эффектпен жазғанды ұнатамын. Трендтегі эффекттер міне. Көрдіңіз бе? Золотистый болып жазылады. И содан кейін жазудың арасын кереміз ау деймін кішкене, өйткені мына жерде қараңыз. Сәл керіп қоямыз былай. Сол кезде міне өте әдемі шықты. Рахымжан Аида. Енді сурет қоямыз. Екі жастың суретін қоямыз. Осы жерден бастап, жазу қай жерден басталады, сол жерден бастап сурет қоямыз. Ол үшін менде PicsArt'та мынандай дайын сурет бар. PMF сурет. Қырқылған сурет деген сөз уже. Көрдіңіз бе? Бүйтіп PicsArt арқылы қырқамын суретті. Суретті былай ортаға қойсақ әдемі көрінеді екен, иә? Ортаға қойып, екі жастың аты жөнін жоғарыға шығарамыз міне. Әдемі шықты. Кән ашып көрейік қалай болар екен. Мына суреттің анимация арқылы суретті қимылдатамыз. Ол үшін анимацияға кіреміз. Вот дегенге кіреміз, міне, вот. Содан приближение деген бассақ болады, не болмаса отдаление деген бассақ болады. Отдалениян бассақ, былай алыстан келіп ортаға тұрады. Осыны басайық. Кейде светке ауысады. Мінекейіңіз сонда. Енді өлең қоямыз. Өлең қою үшін звуки дегенге кіреміз астында, звукиді басамыз. Мына жерде мен соңғы қойылған өлеңдерім тұр, сол өлеңді басамыз. Мына өлеңді басам. Соңғы видеоға жасаған өлеңдерім тұр астында.